Эфирде шетел жаңалықтары. АКШ-та Нью-Йорктың жергілікті уақыты бойынша таңғы сағат 6-да сайлау учаскелері ашылады. Олар кешкі сағат 9-ға дейін жұмыс істейді. Бүгінгі дейін президенттікке қос кандидаттың сайлау алды штабтары қарқынды жұмыс істеп тұрғындармен кездесулерін аяқтады. Президенттік сайлауда дауыс саны шешуші рөл атқаратын негізгі штабтардың біріндегі қазіргі саяси ахуал жайлы тілшіміздің бейне материалы. Президенттік додада кім жеңіске жетет? Трамп. Мен Харриске дауыс берем. Бұл Пенсильвания штатындағы Филадельфия қаласы. Жергілікті халық бұған дейінгі сайлау қорытындысына көңілі толмай, талай мәрте нәтижеге қарсы шыққан. Тұтас Америка 2016 жылы, одан кейін 2020 жылы осындай оқиғаның куәсі болды. Биылда дода нәтижесі Пенсильвания сайлаушыларының қалай дауыс беретініне байланысты. Өйткені бұл штат таңдаушылардың дауысы маңызды саналатын ауытқымалы 7 штаттың ең негізгісі. Сол себепті қос үміткердің де назары осы штатта. Ал филадельфиялықтар болса, кімге дауыс беру емес, елге жайлы азаматты таңдау маңызды дейді. Трамп үлкен айырмашылықпен жеңіске жетеді. Иә, дәл осы Пенсильванияда біздің даусымыз шешуші рөлге ие. Ал менің даусым Трамп үшін. Неге олай дейсіз бе? Өйткені ол президенттікке лайықты жан. Олы тұлғамызды елімізге қайтарайық. Біз қазір дауыс беру бұрынғыдан да маңызды саналатын кезеңде өмір сүріп жатырмыз. Сол себепті сайлау учаскелеріне барып, өз таңдауымызды жасауымыз керек. Содан кейін не болса да нәтижені қабылдауға дайын болуымыз қажет. Ол шын мәнде үлкен маңызға ие экономикалық саясатты ұстанады. Ондаған жылдар бойы прокурор болып қызмет атқарды. Сондықтан ол қазіргі кезеңдегі әртүрлі мәселелермен қалай күресу керектігін, әсіресе Трамптың адамдары кеткеннен кейін қалай қадам басу керектігін жақсы біледі. Мен оған сенемін. Су Кетл 49 жылдан бері Филадельфияда тұрады. Жеке мектептер мен білім беру орындарында оқытушы болып қызмет атқарған ол, оқу білім қол жетімді болуы керек деген пікірде. Ал бұл істі Демократтар партиясынан үміткер Харрис қана нәтижелі атқара алады дейді ол. Менің ойымша, халықтың көбі ашық түрде айтпаса да, Харриске дауыс беруге әзір. Дауыс берудің құпия түрде жүзеге асатынын және сіздің кімді таңдайтыныңызды ешкім білмейтін республикашыларға, әсіресе әйелдерге тағы да қайталап айтқым келеді. Трамп пен оның қолдаушылары тарапынан әйелдердің құқына қауіп төніп тұр. Бұл демократияны сақтап қалғысы келетіндер үшін үлкен уайым. Бұл пікірге қарама-қайшы шешім қабылдамас үшін дұрыс әрекет етуіміз керек. Кей елдерде сайлау алды үнсіздік күні болады. Болса, АКШ-та мұндай күн ресми бекітілмеген. Үміткерлердің үгіт-насихат жұмыстары сайлау күніде жалғаса береді. Ал олардың жақтастары сайлауалды бағдарламасымен таныстырып, тұрғындармен кездесуін тоқтатпайды. Әсия Нұрлыбаева, Айзамақұлбаева, 24 KZ, АКШ, Филадельфия.